Мен бүгін екі бірдей ағылшын және шығыс асханасының тағамдарын жасағым келеді. Анар, балам, біздің салатымызға ең бір таптырмайтын жеміс болайын деп тұр, қалай ойлайсың? Негізінде Анардың қазіргі мерзімде барлығы балғын. Сонда да болса, оның балғындығын қолымызбен мұшып, құлағымызбен тыңдап білуге де болады. Маған бір нәрсесін беріңіз. Бәрекелді, олай болса ары қарай кеттік. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Керекті азық-түліктерімізді алдық. Ас үйіміз дайын, яғни сиқырлы ас үй бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгін бізде қонақта әнші, композитор, сегіз қырлы бір сырлы ағамыз Нұрлан Испанов. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям. Қалыңыз қалай? Шүкір Аллаға. Сау жақсы ма? Көңілге қалай? Керемет. Ас тұрған жерде дерт тұрмайды дейді. Мынау енді дайындалатын асты көріп, өзім бір қуанып тұрмын негізі. Өзім де қарным ашып кеп еді бүгін. Бұлай болатын болса бүгін етті тағам, әрі ерекше тойымды тағам. Қамырдың, қатпарлы қамырдың ішіндегі Беліктің етін дайындаймыз. Яғни, құрметті көрермендер, бағдарламамыздың бас серіктесі Евразиан Фудс Корпорейшн брендтері Три желания, Золотые горы, Шедевр атты керемет отандық өнімдерді пайдалануды ұмытпаймыз. Мінекей, бізге ең алдымен жаңағы сиыр еті керек, қатпарлы қамырымыз, бес түрлі жаңағы бұрыштарымыздың дәмдеуіштері, жұмыртқа, керемет балығын саңырау құлақтар таңдап алдым. Одан кейін түрлі шөптердің араластары, жаңағы ақ желкеніміз бар, розмарин, тимьян жапырақтары. Енді ас көк деген пайдалы ғой? Ас көк өте пайдалы, әрі етпен жақсы үйлеседі. Сол себепті, басты етің ұнап тұрды ма? Братула, әдейін болып жатырды? Дұрыс айтасың. Қазір бұны кесіп, дәмдеуіштермен дәм тұзын келтіреміз. Ал енді аға, бүгін айтпақшыдай, достарыңызбен келдіңіз, таныстырып өтсеңізші. Енді досым емес, бұл інім. Өнердегі өмірдегі өзім жақсы көретінілерімнің бірі, жақсы құрметтейтін, жақсы сыйлайтын, отауызы орақ тілді, дайдын жасыбай деген. Өте талантты азамат. Бүгінгі кешке өзімен бірге осы жігітті ертіп келдім. Бірақ бұл тамақ жасай ала ма, жасай алмай ма білмеймін, бірақ дәмін көруді өлтіреді. Жеген жақсы. Мен де негізі бірінші рет көрейін деп тұрмын, дүрегенің қолына танып жеу. Бұйырған екен. Әсел? Әселді ма? Әселді мен таныстырайын ба, сіз таныстырасыз ба деген ба? Әселді бұрыннан білеміз. Әселме көп деген жобаларда, бағдарламаларда кездесіп тұрамыз. Әсел өзіңді көргеніме қуаныштымын. Әсел енді құдай қаласа, біздің жасаған астыңда дәмін көруге дайын отырыңыздар деген ой ғой. Отыр, отыр. Мен түсінбей тұрған, мына еттен басқа етті қолдануға болатын шығар, басқа еттерде. Мысалы, тауық еті деген сияқты. Әлде қатып қалған осы етті ғана қолдану керек па? Негізі Веллингтон болғаннан кейін тек қана сиыр етін қолдану. Негізі сиыр еті бар ғой, сиыр еті жеңіл ғой. Қойдың етінен көрі сиырдың еті жеңіл. Көбінесе сиырдың етін пайдаланады, мен шетелдерде көп болам. Тауықтың еті пайдалы деген ғой, жеңіл деген ғой. Тауықтың еті мен сиыр, дұрыс айтасың. Көп жерлерде қой жоқ қой. Сосын қойдың еті көп жерлерде алмайды. Шетелдерге көп шығып жүрген азамат қой. Сосын соң енді сиырдың етінен шаршап, бүгін тауықтың етін жеуге келген шығар деп ойлап отырмын. Тауықтан өзім жасап беремін саған. Үйге барамын. Бағдарламадан кейін бір кафеге барып. Енді Веллингтон тағамын, ол негізі ағылшындардан шыққан тағам, жаңа қатпарлы қамырда жасалады, өзінің жаңа... Қатпарлы қамыр деген қамырдың ішінде пісе. Қамырдың ішінде пісе, де. Иә, түсіндім. Оның ішіне жаңағы саңырауылағымыз бар, жаңа саумалдығымыз бар, дәмдеуіштеріміз бар, қазір бәрін дайындап, әңгіме барысында түсіндіріп өте кетем. Енді сіздің бір көмегіңіз жаңағы мына шөптердің барлығын негізі ұсақтап турау қажет. Ой, турады өлтіремін мен. Өзім енді аспаз мамандығын бітіргенмін да, мен тамамдағам. Бірақ мына шөпті бірінші рет көріп тұр мен. Біз енді ауыл жерде тамамдағанбыз, бұнда шөп өспейді де біз жақта. Мына ас көкті біліп отырмын мен. Бізде петрушка деп еркелететінде қой жаңа. Укроп жоқ екен ішінде. Укроп деген көзге пайдалы дейді ғой. Жалпы мынаның бәрін турайын ба? Иә, барлығын ұсақтап. Басқа бір шөпке ұқсайды екен мынау. Негізі тимьян жапырақтары өте ерекше, иісі хош, иісі керемет. Иә. Адамның бірден бір тәбетін ашып өз. Сондай қасиетке ие. Енді мінекей, ең алдымен етті өте жақсы таңдап алу қажет. Балғын болу керек, мұзы болмау керек ішінде.
И жалпы етпен бірге саңырауқұлақ бірге жүреді ғой сонда, иә? Етпен саңырауқұлақ бірге жүреді. Біз енді ауылда саңырауқұлақ тек қана жәндегі төшке дейтін еді ғой бұрын соңда. Иә, қозының етімен қуырып жеп үйреніп қалғанбыз ғой, ол дегенің бір ғанибет. Иә, әсіресе жаңбырдан кейін саңырауқұлақ өзіміз тергенбіз. Және қойды баққанбыз, қойдың соңында жүргенбіз. Мамандығыңыз аспаз деп атсыз ғой. Өзіңіздің алғашқы жасаған тамағыңыз есіңізде ме? Тек теориясын білемін мен. Мен негізі ең ерекше жасайтын тағамым ол манты мен плов. Палау дейді ғой, палау. Палауды. Бірақ мынау енді өзбектердің палауын жақсы көрем, бірақ олардың не қосатынын соңында не қосатынын білмей қойдым. Бір ерекше дәмдегіш қосады екен. Мен соны білмей қойдым, не қосатын. Өздері де айтпайды. Негізі шығыс халқы дәмдеуіштердің түрін өте жақсы көреді ғой мысалы. Аспаздардың барлығының өзінің ғана фирменный дейді ғой енді. Тағамдар болады екен ғой, өзінің қолынан жасап, бір өзінің қиял ғажабына ерік беріп деген сияқты. Нұрлан аға, сіздің өзіңіздің фирменный тамағыңыз бар ма, ол жасайтын жұмыртқадан басқа? Мен жеймін. Жоқ, болады ғой, бір Нұрлан басқа деген сияқты, бір тағам жоқ болады. Оны сәл енді уақыт өтсінде енді жасаймыз ғой, ақылдасқан түрде. Негізі бүгінгі тағамның атын солай қою керек сияқты негізі. Нұрлан Веллингтон деп атасақ бәрі ойлап қалуы мүмкін. Нұрлаған фон жаңағы тегі Веллингтон ба деп. Иә, үйде жасайсыз ба деп. Өткенде бір плов жасаймын деп бәлеге қалдым, достарым бәрі телефон шалып жүр қазір. Бір плов жасайтын болсақ келіншегіміз үйден қуып жібереміз да қайтеміз, нұрға сіз шақырып жата саламыз ба деген ойымызда. Қайсысынан бастайын туралы? Бәрін араластырып тұра беріңіз аға. Араластырып тұра беріңіз. Өзіңізге қолайын араластырып тұра берсеңіз де болады. Нұрлан аға, жалпы өзіңізге қай мемлекеттің асханасы ұнайды? О, жақсы. Қай елдің? Иә. Мен басында мен асханалардың түр-түрін білемін да, барып дәмін көрген болатынмын. Маған көбінесе Корея асханасы ұнайды, өйткені өте таза. Корей тағамдары ұнайды. Өте таза. Иә, өте таза. Мына тазалық жағынан мен өзім оны зерттеп көрдім. Мен Кореяда 8 рет па, 9 рет па болдым да. Өзім ар жағында араладым. Пуан, Пусан деп. Ал біздегі Корей мейрамханалары. Сол бүйірдегінде араладым мен. Бұл жердегілерге де бардым, бәріне бардым. Бірақ көрдім, сол Корея асханалары қатты ұнайды өзіме. Содан соң анда-санда Қытай асханасына да барып тұрамыз. Ал енді Нұрлан аға, сөзіңіз бөліп жіберейін. Иә, иә. Көрермендерімізге де түсінікті болсын. Шедевр майын қозып, қызған табаға қазір саңырау құлақтарымызды қуырып аламыз. Дәмдеуіштер ғана қосамыз. Одан кейін бұны... Тоқтан мен дәмдеуіштер тұра білгөрейін. Суытып үлгеру керек. Ал аға, әңгімені жарастырып жалғастыра беріңіз. Сөйлеп тұрып тұра беретін адамым ғой. Мен бір 5 жұмысты, 6 жұмысты бірден істеген жақсы. Негізі бұл асханада өте жақсы қағида. Иә. Сөйлеп тұрып жұмыс істеген. Саңырауқұлақтан негізі қуырған кезде су шығады дейді. Сол рас қой, иә? Әрине рас. Олар ең жақсы ингредиенттерді табу үшін жаһанды шарлауға дайын. Одан басқа таңдау жоқ. Өйткені олар жақындары үшін ас дайындайды. Ал олардың жақындары өте көп. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Мен Мәскеуге бардым. Мен ойладым ғой, Мәскеудегі жігіттер бізді күтіп алды. Мен Мәскеуге барып, Мәскеудің тағамын жейін ба деп едім. Бізді палауға апарды ғой бірден. Сөйтсем айтады, мен айтамын, мен Алматыда да көп қоймын деп тағам. Басқа бір жәндегі орыстың жақсы бір тағамдарын апармадыңыздар ма деп. Сөйтсем, Нұреке, енді сіздер елден келгеннен кейін елдің тамағын берейік дегеніміз ғой деп еркелетті ғой. Енді құрметі ғой бір. Иә, құрметі ғой, бірақ кетіп баратып өкпелеп жазып кеттім мен. Біздегі бар нәрсені жегізіп, жегізіп шығарып салдыңдар. Сол себепті андасында өзімді жақсы көремін осындай тағамдарды. Енді талғамыңыз биік болғаннан кейін мүмкін ұялған шығар, енді ол елдің тағамын ұнатпай қала ма екен деп. Маған тағы бір нәрсе бермесең мен озып кеттім ау сенен. Өте сақтап тұру керек ағаны. Өте сақтап тұру. Ой, оны айтсай. Өйткені бұл жалпы өзі қатты дәнекті шөп болғандықтан розмарин мен тимен өте сақтамаса кейін етте қатты болып жүруі мүмкін. Қазір саңырауқұлақты сарымсақпен бірге қуырамыз ба сонда? Иә, саңырауқұлақты сарымсақтан кейін саламыз, өйткені саңырауқұлақты қанша минут қуыру керек? Енді жалпы бір 2-3 минут қажет етеді, өйткені саңырауқұлағымыз азақ. Саңырауқұлақтан кейін сарымсақты соңынан саламыз, өйткені бізге хош иісі керек. Саңырауқұлақ жаңағы сарымсақты ең соңынан салған кезде хош иісін өте әдемі шығарады. Ал егер қуырып жіберсек, ол күйіп кетеді. Нұрлан аға, сізге көмек керек жоқ па? Ау, көмек керек жоқ па? Тек қана жейсің сен. Мына Асел ойланып қарап отырсың ғой, Нұрген қалай тұрып жатыр деп қарап отырсың. Негізі жоқ, негізі жаратады екен Нұрген сізге. Иә, мен деген турағанды өте жақсы тұрайын мен. Майдала деген екен, сөйтіп үстінен ұрып жатсам да бүйтіп алып.
Нұрекен қолынан бір ас жегеміз бар еді, жұмыртқаны қуырып қойын әдеттегіше. Бірақ анау салат бар ғой, бір қызыл салаттар болған, қалай еді аты? Қалай айтады сіздерде бір? Иә, сондай бір салаттар, қызыл салатты қосып, жұмыртқа қуырған кезде Нұрекен тө. Жоқ, ол дайын андай ғой. Дайын ғой. Дайын. Оны дайындаудың өзі ғой. Ол сесивели дейді да, оны. Иә. Көкөністерден жасалады. Иә, сесивели дейді. А бірақ ол негізі мына жақта әртүрлі қып айтады екен оны. Әртүрлі қып айтады екен. Бізде сесивели болып қалып кеткен. Жоқ, енді біз жұмыртқа әшейін қуырып жібереміз ғой, бірақ қосып жібермейміз. Жұмыртқаны қурасың, сесивелиді бірінші саласың. Сосын бір үстіне жұмыртқа жарып, оны араластырып-араластырып қойып-қойып, үстін жауып қою керек, жай астын қойып. Сонда ана өзі бір әдемі болған кезде, сонда нан батырып, нан батырып, нан батырып, он адам бірден. Оны тек қасықпен жемеу керек, оны тек нанмен батырып жеу керек енді. Нұрекен айтпақшы. Нанмен батырсаң, нанмен батырсаң. Өте керемет. Енді бізде бір жағынан қазір Нұрлан ағада мастер-класс болып отыр енді. Мен ба Нұрлан аға ма деп қойып отырмын өзім кішкене. Тұрауды өлтіремін мен. Тұрауды өлтіреді. Бұл сонда ақшаға сәбіз турайтынбыз біз. Иә, аспазды бітіреді. Сәбіз турайтынбыз, сонда бізге ақша беретін, солай ақша жасайтынбыз. Сәбіз деген өте қиын. Пияз, сәбіз. Міне. Қасық беремін, қайсы? Енді Нұрлан аға, сіздің жаңағы аспаздық шеберлігіңізге күмән жоқ. Енді қонақтарымыз қалай екен тамақ жасаған, жасау жағынан? Иісі барып сөйлей алмай отыр ғой мынаның несі. Иісі сол жаққа леп ұрып жатыр да. Айдынның қолынан тамақ жеп көрдіңіз ба? Айдынның қолынан ба? Ештеңе әпермейді ғой. Жоқ, жасап айдынның қолынан тамақ жеп көрген адам жоқ шығар. Білмеймін ғой, қыздарға әпере ме, әпермей ме, ол жағын білмеймін. Бірақ бізге әперген емес енді. Жоқ, барып келсе шығады жақсы. Жоқ, сұрақ ондай болған жоқ. Әпересіз бе, әпермейсіз бе сұрақ болған жоқ. Қолынан дайындалған асты жеп көрдіңіз ба деп сұрақ дайындаласың ба, дайындай аласың ба деп те сұрамаппын мен одан. Сұрақ көрсеңші енді. Ұстатпайды ғой. Жоқ, сұрақ көрсеңші. Жұмыртқа қуыр аласың ғой, білемін басқа. Енді Айдын мырза, қандай тамақ дайындай аласың? Негізі енді Әселді қайдам, енді қыз балаларға қарағанда негізі мынау ер адамдар тамақ жасау барысында олар енді біз дегендер айына бір жылына деп айтпай ақ қояйын, енді бір екі айда бір рет тамақ жасайды ғой, сондықтан бір дәмді болатын сияқты. Сондықтан да мен Нұреке негізі жақсы тамақ жасаймын негізі. Құдай қаласа ертең шақырайын сізді үйге. Білесіз ба, мынау енді Өзбекстанда көп болдым мен. Негізі бір қыз аспаз жоқ қой, бәрі ер азамат. Ер азаматтың жасаған тағамы өте дәмді болады, естерінде болсын. Содан соң бұрын соңды аналарымыз асты жасайды да бізге алып келетін еді, тұзын көріп жіберші деп. Ер азаматтарға алып келеді, тұзын көріп жіберші деп. Сол ер азамат дайындаған тағам. Өйткені ер азаматтардың дәм сезу қабілеті жақсы дамыған ғой, иә? Біз жоқ, Әсел, енді Айдын бойдақ қой. Әселге Айдын арқылы беріп жібереміз да. Олай да. Көрсін деп, иә? Қалғанын өзімізде алып қояйық, көп бермейік. Жоқ, біреу жейді оны, біреу кеп. Сарыбұлақтарымыз дайын болды. Сарыбұлақ пен сарымсақ қой анау, иә? Иә, сарыбұлақ пен сарымсақ, тек қана тұз бұрыш кішкене қостық. Келесі жағдай? Мінекей келесі процесіміз, жаңағы дәмдеуіштердің барлығын араластырдық. Тұзы бар, тимьян, розмарині бар, жаңағы бес түрлі бұрышымыздың қоспасы бар. Мінекей барлығын араластырып алдық. Енді етімізді осыған аунатамыз. Бұл маған қызық болып тұрғаны, етті қашан қуырады екен деп отырмын да. Сенің ойың бәрі етті болып отыр-ау деймін, ә? Сіздікі де сол болды ғой басында. Өзің ба, ой, анау айтады ғой. Ет дегенде бет бар ма деп отырсың ғой. Бірақ мақал басқа еді ол. Неге? Өзім өңдей жібердім да сәл саған қарап. Мінекей. Мына балық сияқты болып қалды ғой тағы да. Иә? Бұл балықтан да ерекше болады ағай. Мына жағына тимей қалды. Барлығы ауыр. Мына шетелде, Еуропада шикі көбінесе жартылай шикі болады да. Неге сол? Негізі енді шетелде қанмен жеген жақсы көреді енді. Әйтеуір кессең жарты шикі болып тұрады да әрдайым. Біз жей алмаймыз қара. Негізі көбінесе шикі мен жаңағы шалап ішкенді біз ажырата алмай жатамыз. Негізі қызыл өзінің шырынымен қызарып тұрса, ол онда шикіге жатпайды. Ал егер жаңағы медиум вел дейміз, медиум жаңағы несінде болса, онда ол шикі болады. Тіпті ана кескен кезде қаны шығып тұрады ғой, иә? Иә, онда қаны шығып тұрса, ол жақында Айдын бауырымызға енді әңгіме айтсын деп жатқаным ғой, жақында Канадаға барып келді да бұл жігіт. Сонда Канадаға барып келген кезде біраз жағдайлар айтты. Канададағы азаматтардың барлығы стейк жейді екен дейді де. Иә. Стейк. Азанда да түсте де кешке жей береді екен. Сонғы олар толық. Барбекю дейді ғой, барбекю. Барбекю жей береді екен да. Сондайдан осы айтты маған көбінесе қатты шикі. Барбекюлардың және стейктердің көбісі қатты шикі деп. Кәдімгі сағыз сияқты болады ғой бір. Иә. Тура сондай ғой. Енді енді ол біздің менталитетімізге кішкене келді. Біз енді көбінесе асып жеген жақсы көреміз. Сорпасын сорпалай, етін еттей жеген. Ол жақта сорпа көрмедім. Мен жақындап тұрсам бола ма?
Я не знаю, что это. Тек шедевр майына қуыру керек қой бұны. Шедевр майына. Тек қана шедевр май. Өте сапалы, жақсы, отандық өнім. Кез келген жерде. Бізде шедевр негізі. Бізде шедеврмен істейміз, таматқа жасаймыз. Шедеврмен жасаймыз. Міне. Енді қамырымызды жаңағы етіміздің көлеміне қарай жайып аламыз, аға. Нұреке, сіз өзіңіз қамыр жайып көргенсіз ба? Иә, қамыр жайып көргем. Бірақ жаймаймын мен. Кенжем көріп қойса қорқам да, қайда қамыр жай деп бәле болама деп. Не аттамақ істеп қоймағансың деп бір күн айтқан болса. Енді аға, келіншегіңіздің фирмалық тағамы қандай енді жалпы? Ой, жеңгем тамағы өте керемет. Бүкіл тамақ көріп алады да телеарнадан. Жасай береді соларды, иә. Қазір интернет деген жақсы болды ғой. Соған кіріп алады да, бұрын соңды біз керамитсу, чизкейк деген сатып алып жеуші. Қазір үйде жасайды. Енді қазір мына бағдарлама аясында да осы тағамдарды жеңгеміз көріп жасап жатқан шығар үйде. Жасап жатқан шығар, үлгерген жоқ ол жасап. Қандай ете бару керек қой. Саңырауқұлақты саламыз ғой мына жаққа. Иә, саңырауқұлақты саламыз қазір. Аға, мына жұмыртқаның бір екі данасын шағып араластыра берсеңіз болады. Мынаны шығарып қояйын мен мына жаққа. Жаққа шығарып қойып. Жұмыртқаны шығарудың өзі де төнер екен. Ау. Мінекей. Негізі мына бір данасы жеткілікті сияқты бізге. Бір данасы? Иә, екеуін артықтау екен. Анасы кім жейді ананы? Оны стейкте жейміз екен. Стейкте жейміз, иә? Жақсы болды. Жейші бастысы. Қалып кетпесін ба? Иә. Айдынтай, бұлай ұстайсың да? Сіміріп жіберейін ба? А үстіне жағамыз ғой. Жоқ, негізі шетіне ғана жағамыз қазір. Шетіне жағамыз. Жақсы жабыса да. Пергамент қағазы бар бізде. Енді жұмыртқаны жағамыз керек. Жұмыртқаны жағып жүреміз ғой сыртынан, иә? Біліп тұрмын ғой, көрдің бе? Жоқ, ол жұмыртқаның негізі жаққандағы қандай қызметі бар сонда? Жұмыртқаны жаққандағы қызметі өте жақсы қызартады қамырымызды, иә. Көбірек жақсы жақсы болатын шығар. Әрине, көбірек жақсылап жақсақ. Әдемілеу болады. Әдемі болады. Түү, бір тәбетімізді ашып тұрғандай болып тұр енді. Әлі келді. Қазір тоқта, жандарына. Жеткілікті сияқты. Жеткілікті ма? Негізі қатты жағып жіберсек те. Ал үстіне не себіп жатырмыз қазір? Күйіп кетуі мүмкін. Үстіне кунжут себеміз. Кунжут дәнектері. Кунжут дәнектері. Мінекей. Ал енді аға, мінекей құрметті көрермендер, 180 градустық температурадағы пешке бір 20 минут уақытқа салып аламыз. 20 минут жетеді ғой, иә? Ең бастысы пешіміз алдын ала қызып тұру керек. Өйткені суықтай пешке салсақ, тамағымыз болжырап және пісу үрдісі өте ұзақ болып кетеді. Ал ендеше құрметті көрермендер, алыстамаңыздар, біз кішкене жинастырып екінші бөлімімізге көше береміз. Веллингтон етін әзірлеу үшін алдымен етті маринаттау керек. Ол үшін гүлшеттен мен ақ желкенді, тимиянды сақтап турап ыдысқа бес бұрыш қоспасымен бірге саламыз. Сонан соң етті салып маринаттаймыз. Табаға күнбағыс майын құйып, маринатталған етті қызарғанша қуырып аламыз. Сарымсақ пен саңырауқұлақтарды сақтап турап табаға қуырамыз. Қатпарлы қамырды жайып, алдымен қуырылған саңырауқұлақты, сонан соң етті саламыз. Жұмыртқаның сарыуызын жағып, қамырды ораймыз. Қамырдың сыртына жұмыртқа жағып, 180 градуста сыған пешке салып, 10-15 минутқа қоямыз. Дайын болған етті саумалдықпен әрлейміз. Олар ең жақсы ингредиенттерді табу үшін жаһанды шарлауға дайын. Одан басқа таңдау жоқ. Өйткені олар жақындары үшін ас дайындайды. Ал олардың жақындары өте көп. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз.
Құрметті көрермендер, бұл сыйқырлы асы бағдарламасы. Естеріңізге сала кетеміз, бүгін Нұрлан Еспанов ағамыз қонақта. Аға, енді екінші біздің мәзірде табуле салаты. Енді табуле ол шығыстан шыққан, көбінесе араб, сол сияқты араб елдеріне жақын елдерде көп қолданады осы тағамды. Өзімізге жақын. Yeah, негізі бұл етке өте жақсы үйлеседі. Сол себепті бұны өте ұсақтап туруға қажет. Өте ұсақтап лимон шырынымен және маймен араластырамыз. Ештеңе қуырмаймыз, е? Ештеңе қуырмаймыз. Бұл балғын салат. Мен өзіме табиғатыма жақындау нәрселерді алайыншы. Жарайды. Негізі мынау дұрыс екен маған. Бәрін тұру керек па мынаның? Біреуін бе? Негізі біреуі де жеткілікті сияқты бізге. Біреуі жеткілікті, е? Үлкендеуін алайын. Содан соң мынаның да біреуі. Иә. Онда мен анарымызды сосын аскөпті кейін, аскөпті бұлай қоя салады ғой ұзын-ұзынғы бе? Онда сақтап тұраймыз. Сақтап тұраймыз, онда мен ұлайым. Алып берші өзің. Ол шетінен тұрай беріңіз. Шетінен тұрай берейін ба? Шетінен тұрай беріңіз бізге. Шетінен тұрай берейін. Міне мұна алдысымызға шамалап жасай береміз. Мен бұл қалай 4-5 жылы тұрайым ба, жоқ ұзын-ұзын қылып ба? Негізінде екіге бөліп алып. Иә, бір шетін алып тастап. Тұратын қылып әдемі. Иә, иә, дұрыс айтасыз. Сонан соң иә, үстіне. Сонан соң былайынан. Шашы ұсақ. Ой, әке. Сен көрсең қалай тұра керек екен. Жақсы болды ғой мынау. Негізі әңгіме айтайық, тұрып тұрғанын жақсы көремін. Бізде мынау Қазақстан. Мына табуле салаты ғой, басқа да жемшіктер қолдануға бола ма? Тек осылар ғана ма? Негізі жаңағы анар гранат дейміз ғой, анар өте жақсы үйлеседі бұл. Жаңағы қиярмен, қызанақпен. Мысалы, лимон шырынымен. Алма дегенім ғой енді. Алма ғана алмастырып алады деген. Ойдамын, өйткені. Кейбір жағдайда үйге байланысты ғой енді. Үй жағдайында мысалы кейбір кезде анар болмай қалған кезде осы алма. Әрине, алма болады араластыруға. Өйткені алманы жаңағы етпен де көкөніспен де үйлестіруге болады. Өйткені өзіндік бір нейтралдық, орташа бір дәмі бар ғой алманың. Не тәтті емес, не ащы емес, қышқылдық дәмі бар. Бастысы бұл салаттың негізгі мен түсінгенім барлығын майдалап тұру керек сияқты. Барлығын майдалап тұру керек, ал дәміне келетін болсақ, бұл өзіндік бір ерекшелік, балғындық ерекшелігімен және қышқылдық дәм беру керек. Бұл ешкімге ұнамайтын нәрсе, еш нәрсе ұнамайтын адамдарға істеу керек та бұны. Неге? Мынау неге андай, мынау мынандай деп сұрай беретіндерге да. Бұған мен тағамайсың да мынаған. Бәрін майдалап турап беріп қойын, шайнап жұтасын. Айдын мен Әселдің көңілінен шыға ма деген ойда. Енді үмітімізді ақтаңыздар енді. Айдынды қайдам, бірақ Әселдің тамағынан өтетіндей қылып турап отырмын мен. Әсел. Сен қарап отырсың ба? Қарап отырсың ба? Бұл салаттың тағы бір ерекшелігі болған көк шөптерді көп қосамыз да. Өйткені көк шөптердің асқорыту процесін жақсартатын қасиеті бар ғой. Және өзіміздің ағзамызға да қан айналымына өте жақсы көмектеседі. Сол себепті бұны да шамамен біраз ағзаға да пайдалы ғой. Иә. Сәл қиналамыз енді, іштен кетпес. Міне. Енді әрбір жақсы нәрсені бабымен жасаған дұрыс қой. Асықпай. Қызылды, жасылды. Түсінде ерекше қылдырып. Жауын алып. Нұрлан аға, бізде жаңағы турайтын нәрсеміз әлі көп екен де. Енді бізде қонақ кәде деген бар ғой. Ән шырқап жіберсеңіз керемет болады. Ой, ән деген осы қай беретін дүние ғой. Біздің ән айтқанымыз қызық емес қой жұртқа. Мына қызықты айтып берейін, ресторан төңірегінде мен неміс жеп қам бұл. Шкабы қойты классен дейсіз, верфельд қойты дейді жан деген. Енді шуле коман вер, енді шуле классен вер, енді шуле, енді шуле, енді шуле лерна вер деп тайыш. Сол сияқты неміс жеп қаннан кейін мен бір күні шетелге демалуға барып, бізде неміс тілінде қалай жазылса, солай оқылады. Мен барғанда дуск деген ғой. Сөйтсем дак екен ғой, үйрек деген. Мен бар дуск деп айтқам ғой. Сөйтсем ана жерде деген бір құлаған ғой. Сол себепті мен ағылшынша өлең айтатын ба дейді ресторанда. Бенсонның жақсы өлеңін айтып атқам. If I have to live my life деп. Nothing's gonna change my life for you деп атқам ғой. Сөйтсем бір қызға айтады маған. Аға, сіз мүлдем дұрыс айтып отқан жоқсыз ғой дейді да маған. Мен ағылшын тілінің маманымын дейді да. If I have to live деп айтып отты. Қарындас қойшы дедім. Қай ағылшынды көрдің дедім мен қазақша өлең айтып ақша тауып отқан. Айналайын миымды ашпаш дедім. Бір кезде екінші өлең естудей кетіп қалды. Yesterday, all my troubles seem so far away. Деп отыр едім есікті паң етіп алып кетіп бара тұрған ағыз. Ағылшынша өлең айтуды қойдым содан соң. Мінекей қызанағымызды турадық, анарымызды салдық, дәнектерін
қиярымызды салдық, шөптерімізді салдық. Енді қызанағымызды шымен бірге турап сала береміз, өйткені салатымыз құрғақ болып қалуы мүмкін. Етімізді де ұмытпаймыз, салатымыз жасап боламыз дегенше ол да піседі. Шырынын қосамыз лимон жырын, е? Е. Түрке осы асты жаттап алыңыз енді. Қызанақ болды, қалды ғой. Шедевр майын құямыз, ұмытпайық. Тек қана шедевр. Тек қана шедевр майын құямыз болын. Шедевр дегеннің аты жақсы ғой. Мына музыканы жақсы ойнайтын бар ғой. Азаматтардың өзін енді айтты. Ой, бұл кісі шедевр ғой деп. Сол себепті міне. Е, біздің майда атына жатсай. Мен мына шөптерді тура берсем қалай, ас көктерді? Шөптерді турап салып қойдың? Жоқ, турып салып қойдық қой. Ойбай, ау жылдам екенсіңдер да сендер, күтпедіңдер ма? Мен шөп тұрағым келіп тұрады. Әселге гүл қып бере салайын болсын. Әсел гүл қып берейін ба? Маған берсеңіз, мен беремін. А, ой. Салатымыз дайын болма? Өй, біздің тәбетіміз ашып тұрған сияқты сендер, қайта қайта екеуіміз. Лимон шырын сезіледі ғой. Қияры күшті болып ма қияры? Қияры өте керемет. Түу, анау. Тұрағанын айтсаңыздаршы қиярын. Жоқ, ана анарды айтса. Ішінде. Қышылым екен. Дәстігін. Тісіңе қайсысы басылады, соның дәмі шыға береді ғой. Тісіңе қайсысы түседі. Менің бір байқаған маға, сіз бір өте жақсы гурмансыз. Иә. Қайсысы тісіңе басылады, соның дәмі шыға береді. Жүде бір әдемі екен. Мен қабығын берейін сен. Негізі бұл жаңағы салатқа кейбір рецепті бар, күріш қосып жатыр, піскен күріш. Иә, мен сондай көргем негізі. Кускус дейміз. Кускус, иә? Бидайдан жасалған, ұнтақталып істелген дәнектер қосып жатады. Өте ерекше болады ол да. Мінекей бізде жалбыз жапырақтары бар аға енді. Оны енді тураудың қажеті жоқ сияқты. Мына демлеп жан-жағын. Үзіміз енді. Үзіміз бер. Үзіміз қоя береміз. Өрінші. Сөйтесі көрім өзім сәнде ең. Артық заттарды алып тастайық. Бұл көп қоюға да болмайды бірақ. Негізі бар ғой. Иә, негізі дұрыс айтасыз. Жалбыз жапырақтарын көп қолдануға болмайды. Тек қана мөлшермен, өйткені адамды әлсірететін, ұйқы бездерін оятатын өзінің бір ерекшелігі бар. Ал енді аға, салатымызды дайындап, етімізді шығарып турай берейік. Оғанға дейін кішігірім үзіліс жасайық. Құрметті көрермендер, алыстамаңыздар. Салатын әзірлеу үшін қияр, қызанақ, болгар бұрышын төрт бұрыштап сақтап турап ыдысқа саламыз. Сонан соң ақжелкенді сақтап турап саламыз. Анарды тазалап дәндерін қосамыз. Салатты мұқият араластырып лимон шырынын қосамыз. Сонан соң күнбағыс майын, тұзбен бұрыш және жалбыз қосып араластырамыз. Салат дайын, ас болсын. Құрметті көрермендер, мінекей бізге берілген уақыт ішінде екі бірдей тағамды Нұрлан ағамен жасап болдық. Ал енді Нұрлан аға мәзір ұнады ма? Жылап жіберейін бе көп. Деп, мынау енді тамаша екен. Есінің өзі қандай ғой, керемет. Негізі мынаның ішінде ерекше жөндегі қосылған заттар бар да, барлығы. Мен көрініп тұр да көзге. Енді 90% сіздің еңбек, қалған 10% мен мына жерде күлумен өтті енді. Жақсы анекдотыңыз қызықты оқиғаларыңыз. Сенің жасау ғой. Бірақ енді жалпы енді өте дәмді тағам екен. Жасаңыздар. Құрметті көрермендер, бұл тамақтардың рецептін вкусната.kz сайтынан ала аласыздар. Ал Нұрлан аға бүгінгі бағдарламаға келіп осындай тамаша бағдарлама өткізгеніңіз үшін, келгеніңіз үшін мыңда бір алғыс. Бағдарламамыз бас серіктесі Евразиан Фудс Корпорейшн өнімдері, Три желания, Шедевр, Златые горы толған осындай себетті сізге сыйға тартамыз. Браво! Ал жақсы екен, кейін жеген қуанып қалатын болды ғой бұратылған. Ал енді дәмін тататын да уақыт келіп жетті. А, біз барымыз керек. Иә, әрине, төрлетіңіздер, келіңіздер. Осыны күтіп отыр еді айдын. Ең бір тамаша сәт біздің бағдарламаның. Тағамның дәмін татып сәті. Негізі бұл жерде тұрған жақсы екен негізі. Сізге сөзіңіз. Жоқ. Сіздер көріңіздер. Бата бер. Бастысы иә. Сіздер көріңіздер, сіздер айтасыздар ғой. Ал, кеттік, Әсел. Астан дәмін татыңыздар. Сен қызсың ғой?
Салатын дәмін көрмін. Ой, ол салатты жесеңдер қазір жылайсыңдар. А, мұныңыз мен. Спас. Бәрін дайындап берген сияқты. Өте керемет. Құрметті көрермендер, дастарханыңыздан дәм, көңілдеріңізден сән кетпесін. Әрқашан күліп жүріңіздер, аман болыңыздар. Жасаған.